Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының өкілдері өнерлік ғылымды дамыту мақсатында Тараз қаласына келді. Мемлекет президент жанындағы ғылым және технологиялар жөніндегі ұлттық кеңестің алғашқы отырысында заман өте жылдам өзгеріп жатыр. Біз осы өзгеріске бейімделуіміз керек. Әйтпесе өркениет даңғылынан қалып қоюымыз мүмкін. Түпкі мақсатымыз көшке ілесетін емес, сол көшті бастайтын елдердің қатарында болу дегенді. Осы мақсатта ұлттық ғылым академиясы өнерлік ғылымның дамуына белсене атсалыспақ. Академия делегациясы Мухаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз өнерлік университетінің материалдық-техникалық базасын көріп, ғылыми инфрақұрылымын аралады. Сондай-ақ өнерлік ғылымда дамытуға бағытталған жоғары оқу орындар ғалымдарының коммерцияландыруға дайын үздік жобалармен танысты. Айта кету керек, Дулати университеті ғалымдарының елімізде өндіріске енгізуге болатын бірнеше жобалары бар. Олардың бірқатары гранттық қаржыландыруға ие болған. Өз кезегінде Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясы ғылым департаментінің директоры Руслан Ерғалиұлы өнерлік ғылымның маңыздылығы жайлы сөз қозғады. Бүгін біз мынау өңірлердегі ғылым мен өндірістің арасын байланыстыру мақсатында осы Тараз қаласына келдік. Жоғары оқу орындағы ғылыми лабораторияны, яғни осы жерде жасалып жатқан ғалымдарымыздың еңбектерімен таныстық. Еңбектері әрине бір жағынан ғалымдардың айтуы бойынша кемшіліктері де бар, кейбір құрал жабдықтарын жетіспеушілігі де бар. Оны толыққанды ғылыми зерттеу жұмысын нәтижелі еңбектерін алып, оны коммерциализацияға шығару үшін үлкен мемлекет тарапынан қолдаулар қажет екендігін айтып өтті. Бұл мақсатта ұлттық ғылым академиясы осы өңірлердегі ғылымды дамыту мақсатында ғалымдардың жұмысын қолдауға байланысты үлкен жұмыс жоспарын құрып еңбек етуде. Басқосуда өңірдегі әр сала бойынша түйткілді мәселелермен шешу жолдары сөз болып, ғылымның болашағы талқыға түсті. Кездесу соңы сұрақ-жауапқа ұласып, ғалымдар пікір алмасты. Тараптар отандық ғылымның өркендеуі үшін бірлесіп жұмыс істеуге уағдаласып тарқасты. Тахмина Талибжан, Нұрғадыр Ірімхан, Бахтияр Асаубаев, 77 News.